Саламатсызба. Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Германия 1871-1914 жылдардағы, Франция 1871-1914 жылдардағы. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Франко-прус соғысынан кейінгі Германия біріктірудің аяқталуына мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Студенттерін ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Францияның ішкі саяси дамуына сипаттама беру. 1830 жылы Шілде революциясы туралы тарихи деректер арқылы көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Франко-прус соғысынан кейінгі Германияның біріктірудің аяқталуы. Империялық конституция. Германия 1871 жылы 18 қаңтарда Версаль айналы залында бірінші император етіп Вильгельмді жариялады. Ол Пруссия королі болатын. Франко-прус соғысы Франкфурт бітімен аяқталған болатын. Вильгельм әрі Пруссиян королі болды. Германияның Франциямен жасаған бітімі бойынша Германияның буржуазиясы және юнкерлері бай еді. Франция 5 миллиард франк төледі. Контрибуция Германияның индустриясының дамуына ықпал жасады. Бірінші дүниежүзілік соғыста болашақта тудыратын француз герман қайшылығы пайда болды. Германияның бірігуі прогрессивті болды. 1870-1871 жылдардағы Франция-Пруссия соғысының нәтижелері. Германияның оңтүстік мемлекеттері сонымен қатар Эльзас пен Лотарингия бір мемлекет құрамына енді. Австрия Германияның бір бөлігі болған жоқ. 1871 жылдық 18 қаңтарында Париж түбіндегі Версаль сарайында Герман империясы жарияланды. Кайзер болып король бірінші Вильгельм, рейхсканцлер Отто фон Бисмарк жарияланды. Бұл біріншіден Германияның экономикалық тұтастығын қалыптастырды. Ішкі шекаралық кедергілерін жойылды. Неміс ұлтының қалыптасу аяқталды. Бұл бірігу реакциялық сипатта жүзге асты. Германияның бірігуі юнкерлік жолмен жүзге асты. Германияда Пруссия нағыз реакциялық топтары күшейді. Империя құрылды. Ол үшін 1871 жылы Германия империясының конституциясы қабылданды. Бұл Германияның біріккендігін бекітті. Конституция бойынша елді федеративті сипатта біріктірілді. Конституция Пруссияның үстемдігін заңдастырды. Конституция бойынша тек Пруссияның королі император болды. Бұл жағдай Германия империясының бюрократиялық құрастырылған полиция қаралығындағы әскери деспотизмге айналдырды. Германия империясының құрамына 22 монархиялық қалалар кірді. Олар ішінде 6 ұлы герцогтік 3 еркін қала бар. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударыңыз. Герман империясының нышандары көрсетілген. 1871 жылы Герман империясы жарияланды. Император Вильгельм I Гогенцоллер, канцлер Отто фон Бисмарк. Назар аударыңыз. Империялық конституциясы 1871 жылы қабылданған. Қалыптастырған Германиядағы мемлекеттік құрылыс полицейлік, бюрократиялық, прустік, юнкерлік реакцияның үстемдігін бүкіл Германияға орнатты. Бұл конституция бойынша Европа елдеріндегі сияқты неміс буржуазиясы үкімет басында тұрған жоқ. Олар негізінен юнкерлердің қолында болды. Бисмарктің жүргізген өзгерістері жұмысшыларды сырқаттанған жағдайда сақтандыру.
жарақат алған кездегі сақтандыру, еңбекке жарамсыз жағдайда сақтандыру, парламенттегі бисмарк және ласкер көрсетілген. Назар аударыңыз. Отто фон Бисмаркты Тимур канцлер деп атаған. Тимур канцлердің оппозициямен күресі. Социал-демократтар 1869 жылдары, жалпы ұлттық герман жұмысшылар одағы 1863 жылы үкімет. Назар аударыңыз. Германия империясының экономикалық даму ішкі саясаты жұмысшы жағдайы. Әрине, Германияның юнкерлері мен буржуазиясының экономикалық қайшылықтары көп болды. Ол қайшылықтар көп партиялық системінің жасалуынан көрінді. Партия белгілі бір әлеуметтік таптың мүддесін қорғады. Конституция барысында жасалған блок мықты болған жоқ. Отто фон Бисмарк Германиядағы ішкі саясатты юнкерлер мен буржуазия арасында амалдап жүргізді. Консерваторлы партиясы болды, олар екіге бөлінді. Біріншісі ескі консерваторлар, екіншісі империялық консерваторлар. Империялық консерваторлар негізгі өнеркәсіпшілер, олар еркін дамуды қолдайтын консерваторлар. Екінші топ – ұлттық либералдық партия, бұлар ірі өнеркәсіпшілердің партиясы түнде құрылды. Үшінші топ – солшыл либералдық партия, бұл орта және ұсақ қалаш буржуазиясының мақсатын қолдады. Төртінші – католиктер, бұл әлеуметтік жағынан алғанда орта және ұсақ шаруалардың мүддесін қолдаған партия. Бұлар мемлекеттердің құқығын кеңейту үшін мектептерді шіркеудің билігіне беру үшін күресті. Бесіншісі – социал-демократиялық партия, жұмысшылар партиясы болды. Сонымен 19-шы ғасырдың 70-ші жылдарында фабрика-заводтық өндіріс Германияның бүкіл жерінде жұмыс жасады. 1890-шы жылы өнеркәсіп төңкерісі аяқталды. Соңғы 10 жылдың ішінде елде өнеркәсіп төңкерісі индустрияландыру процесімен қатар жүрді. Германия, Англия, Францияның бәсекелесі боларды басып өсті. 19-шы ғасырдың аяғында көмір өндіру жөнінен екінші орынға жетті. Өндірістің жаңа салалары пайда болды. Германияда өндірілетін химиялық бояулар дүниежүзі сатып алды. 1890-шы жылдан бастап көмір өндіретін бірлестік Германияда өндірілетін өнімнің 80%-не өндірді. 1887 жылы Германияда 70 картель болды, ал 1900 жылы 300 картель жұмыс жасады. Германия банклерінің шоғырлану процесс тез жүрді. Елде 6 банк болды. Олар өндіріске капитал салды. 19-шы ғасырдың аяғында Германияның сыртқы шығарғылық капиталы 15 миллиард марка болды. Ірі банк иелері пайда болды. Германияның бұл сияқты тез экономикалық даму себебі Германия басқа елдерге қарағанда өнеркәсіп төңкерісіне уақыт жіберген жоқ. Германияның Рур, Саар деген аудандары көмірге бай еді. Лотарингия темірге бай болатын. Германияның экономикалық дамығаны соншалықта Германияның милитаризмді соғысқа дайындалды. Ірі өнеркәсіпшілер үшін ішкі рынок пайда болды. Теңіз флоты кеңейтілді. Құрметті студенттер, осы кездегі үкіметті басқарған рейхсканцлер Отто фон Бисмарк. Осы слайдқа назар аударыңыз. 1871-1895 жылдар аралығында 16 миллиард марка ақша теңіз флотына бөлінді. 1880-90 жылдарда өндірістік өнім Англияда 49%, Германияда 163% өскен. Германия ірі жер иелері юнкерлер сақталды. Граф Арнимдер 71 мың гектар, князь Бисмарктер 26 мың гектар жерлерді иеленді. 1871 жылы ақша реформасы жасалды. Пруссия банкісі империялық банкіге айналды. 1874 жылы пошта, телеграф қатынасы енгізілді. 1874 жылы баспасөз туралы заң қабылданды. Елдегі реформаларға жоғарыда айтқан консерваторлық партиясы қарсы шықты. Олар буржуазия күшейіп кетеді деп қорықты.
Бисмарк дипломатиясын юнкерлер мен буржуазия мүддесі үшін жүргізді. Олар Францияға қарсы превентивті соғыс жүргізді. 1877-1878 жылдар орыс-түрік соғысы болды. Ол соғыс кезінде Франция Ресейге жау көзбен қарады. Англиямен бірігіп Сан-Стефано бітімін қайта қаратты. Ресейдің позициясын әлсіретті. Бисмарк болашақта өзінің сыртқы саясатын нығайту үшін Австрия-Венгриямен келісім жасады. Оған 1882 жылы Италия қосылды. Осылайша үштік одақ пайда болды. Германия 1890 жылдан бастап индустриалды елге айналды. 1871 жылы пан-германдық одақ құрылды. Пруссияның басында Кайзер, Германияның басында Пруссия, әлем басында Германия деді. Нәсілдік саясат жүргізді. Ұлы Германия, Бельгия, Голландия, Швейцария, Австро-Венгрия, Прибалтика, Румыния тағы басқа жерлерді қосып алғысы келді. Флот жасауда қолға қойды. 1898 жылы Вильгельм Түрік Сұлтанымен келісімге қол қойып, Багдад темір жолын салуға рұқсат алды. Германияның жұмысшы қозғалысында екі партия болды. Ласаньяншал, бүкіл германдық жұмысшы одағы, Эйзиханшал, социал-демократик жұмысшы партиясы. Олардың біргу оппортунистік сипатта болды. Біркен герман социалистік партиясы болып екеуі кейін, яғни 1875 жылы бірікті. 20-шы ғасырдың қарсаңында Германияның капитализмі империалистік саттыға енді. Франция, Англия сияқты елдерді даму жағынан басып озды. Болат шығаруда тек Америкадан кейін қалды. Шойын өндіруден де солай болды. 1789 жылы бастаған француз революциясын тұншықтыру үшін 1792 жылы ақпанда Франция, Пруссия мен Австрия қарсы шоуымен алғашқы коалиция құрылды. Францияның революцияны құрғау үшін болған соғыстары 1792 жылы көктемде басталған болатын. Бұл соғыстың басында француздар жеңілді. 1792 жылы күздегі Вальми түбіндегі француз әскерлерін жеңісі нәтижесінде әскери іс-қимылдар қарсылыстар аумағында жүрді. 1799-1804 жылдарда Францияда бірінші консул Наполеон Бонапарт басқарған консулдық жылдары 1804 жылы Франция империя деп жарияланды. Наполеон бұл кездері француз диктаторына айналды. Наполеон армиясын талқандаған кейін одақтастар Франциямен қатынастарын реттеуге асықты. 1814 жылы 30 мамырда олар Людовик 18-мен бейбіт келісім жасады. 1814 жылы қыркүйектен 1815 жылы маусымда аралығында Венада Европалық мемлекеттер конгресс өтті. Ол Наполеон империясы талқандаған кейін Европадағы бейбіт реттеу мәселелерін қарастырды. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударыңыз. 18-ші Людовиктің билік етуі 1814-1824 жылдары. Содан кейін 1824-1830 жылдары билікке келген 10-ші Карл. 10-ші Карл. Назар аударыңыз. Вена конгресінің маңызды міндеттері монархияларды қалпына келтіру, Наполеон басып алған аумақтарды азат ету, революция қозғалыстармен күресу, Франциядағы бонапартизмнің қайта өркендеуіне жол бермеу, жеңіске жеткендігін аумақтық және басқа да дәмелерін қағанақтандыру болды. Төрт одақтас державы Ресей, Ұлыбритания, Прус, Австрия басты рөл атқарды. Вена конгресі халықаралық келісімдердің беделін маңызын көтеруге тырысты. Вена конгресі 1814 жылы қыркүйекте айында басталып, 1815 маусымда аяқталды. Конгресс мақсаты француз революция мен Наполеондық совет соғысының барысында Европада қалыптасқан саяси жағдайларды жоюға бағытталды. Вена конгресінде қасиетті одақ құрылды. Жеңімпаз елдердің қасиетті одағы Вена конгресі бекіткен жаңа халықаралық саяси жүйенің тірегі болды.
Бұл одақтың Ресей императоры бірінші Александр жасаған актісіна 1815 жылдың 26 қыркүйегінде Австрия императоры бірінші Франц, Пруссия королі үшінші Фридрих Вильгельм қол қойып, бұл акті олардың атынан басқа европалық державаларға таратылды. Қасиетті одақ актісіне Англиядан басқа европалық мемлекеттердің барлығы да қосылды. Ал Англия формальды түрде қасиетті одақты кіргенмен, оның үкіметі өз саясатын қасиетті одақтан жалпы желісімен көбігінде үлестіріп отыратын еді. Либералдық буржуазиялық оппозициясы Анри Сен-Симон мен Шарль Фурьенің сыны этапы утопиялық социализм. Осы слайдта құрметті студенттер назар аударыңыз. Клод Анри де Сен-Симон, Шарль Фурье, Роберт Оуэн бейнелері көрсетілген. Утопиялық социализм мүлік ортақтығына, жұрттың барлығына үшін міндетті еңбекке және игіліктердің тең болуына негізделген қоғам туралы ілім дамуының ғылымға дейінгі кезеңі. Утопия деген терминді мінсіз қоғамды білдіру үшін тұңғыш рет Томас Мор қолданды. Ежелгі Грекия мен Римнің кейбір жазушыларын орта ғасырлардағы еретектік феодализм дәуіріндегі кейбір шаруашылық көтерілісінің бағдарламалары мен шаруашылар идеологтарынан кездестіруге болады утопиялық социализм идеяларын. Капитализм қауырт дамыған кезінде буржуазиялық төңкерістен идеологтарының жасалған үміттері сөйліп, ал капиталистік қоғамның қайшылықтары барған сайын айқындала түскен кезде утопиялық социализм өз дамуының шырқау шегіне жетті. Мур, Томас, ағылшын гуманисі, утопиялық социализм негізін салушылардың бірі. Өзінің утопия деген негізгі шығармасында жеке меншікті негіздегілеген қоғамды, өз тұсындағы әлеуметтік саяси қатынастарды сынға алып, қоғамдық меншікке негізделген қоғамдық құрылысты суреттеді. Құрметті студенттер, осы слайдта Томас Мор бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. 1830 жылы Европада революциялық көтерілістер басталып, олар 1848 жылға дейін созылды. Революция 1830 жылды шілдеде Францияда басталды. 10-шы Карл француз конституциялық жойған ордонанстарға қол қойды. Нәтижесінде 10-шы Карлдың реакциялық саясатына қарсы елде революция басталып, он жинды. Таққа герцог Орлеанский отырып, ол бірінші Луи Филипп деген атпен билік құрды. 1830 жылғы шілде революция. 27 шілдеде елде ашуыза толқына байқалып, жаңа революция басталды. Хартия жасасын, министрлер шеттелсін. 29 шілдеде көтерілісшілер Тюильри сарайын басып алып, революцияның үшті түсті жалауын тікті. 10-шы Карл тақтан бас тартып, Англия қашуына тура келді. Билікке Луи Филипп Орлеанский келді. 1830 жылды 14 тамызда жаңа хартия қабылданды. Король билігі шектелді, палата құрамы кеңейтілді. Бұл тарихта шілде монархиясы деген атқа ие болды. Елде қаржы ақсүйектері үстемдік етті. Шілде революциясы Франциядағы бурбондор монархиясын жойған буржуазиялшыл революциясы Луи Филипп Орлеанский таққа отырғызды. 1830-1848 жылдары Луи Филипп билігі буржуа королі шілде монархиясы режимі орнатылды. 1832 және 1834 жылдары көтеріліс ұйымдастырған легитимистер және республикандықтар корольға қарсы болды. Леон тоқмашыларының көтерілісі болды. 1848 жылы 24 ақпанда Луи Филипп өзінің немересі граф Парижскийден пайдасына тақтан бас тартты, ал өзі Англияға қашады. 25 ақпанда Франция екінші республика жарияланды. 1848 жылдың ақпаны революция Франциядағы революциясы. Уақытша үкімет құрылды. Оны Дюпон дель-Эр басқарды. Қарулы көтеріліс революцияның жеңіске әкелді. Шілде монархиясы жойылды. Луи Филипп тақтан бас тартып, қашып кетті.
1848 жылдың 10 желтоқсанда Луи Наполеон Бонапарттың Франция президенті болып тағайындалды. 1848-1852 жылдары екінші республика жарияланды. Осы слайдта Луи Наполеон Бонапарт бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Көтерілістің аумағынан көптеген үкімет 1848 жылдың қарашасында екінші республиканың конституциясын қабылдады. 1875 жылдары үшінші республика жарияланды. Сонымен 19 ғасырдың сонымен 20 ғасырдың басында Франциясы экономикасы дамыды. Елде ұсақ және орташа кәсіп орындар сақталды. Аграрлық салада шаруашылықтың көбі техникалық және агромәдени жетістіктерді қолдануға қауқарыс болды. Банк капиталы дамыды. Францияда буржуазиясының ерекше түрі рантье кен тарап, ұйымдасқынған капитализм белсенді дамыды. Ереулер қозғалысы 8 сағаттық жұмыс күні, ескі отарларды толық игеру, жаңа отарлар басып алу саясаты тұрды. Бірінші дүниежүзілік соғысқа итермеді 1914-1918 жылдарда. Құрметті студенттер, дәріс тақырыбының бекіту сұрақтарына назар аударыңыз. Бүгінгі дәріс тақырыбының ұсынылатын әдебиет тізімі. Назар аударыңыз. Осымен, құрметті студенттер, бүгінгі лекция аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет.